ар өмірді қайбір халықтың даудай күші болып қоңысы мүлетлерге ие шығып, соң заманның барысыман қарусызланған шақлар боладылыр. Сау дүнияға белгілі болған өкіметлері алтын соң ноғай ордалар, олардың қоңысы халықлары бірі-бірінен яшау йосық, маданият бойынша көп әдетлерді алғанлар. Асетин әм ноғай мүлетлердің байланыслары баленші юз юлықлар артта ұйғылан баслағанлар. Архив документлердің білдіруіне көре 16-шы өмірлерде ноғайлар әлігі Асетиядың еріне келіп, онда яшап қалғанлар. Ол затты бүгінлерге дейін Асетияда ноғайлардан қалған топонимлер беркітеділер. Бұрынларда ата-бабаларымыз яшау яйған ерлерді көріп, сол ауаман тыныс алаяқ деген үмітленумен біз Керу Асетиядың Ираф районының Ханзидон деген яшарлық юртына жол алдық. Аңсыздан келген қонақларды ханзидоншылар үйкон алалықпын юлыққанлары сол сәтлей тартыну сезімін тайдырып, бізді бір-бірімізге юғы етті. 300-400 еллар артта мұнда яшаған ноғайлар ақында сөйлігі асетинлерді қайбір хабарлар, білдірулер, тауарықлар сақланылмаған болар деген қорқынышлы ойман мен яшаушыларымын кеңесуімді басладым. Бізім ноғай екенімізді аңлағанда олардың юзлері ярқырап, біз қардаш халықпыз, көп заман бірге қоңысы болып яшағамыз, баленші ұсас әдетлеріміз бар деп дауренып, хабар тоғып басладылар. Ногайцы и, значит, осетине очень связаны с культурным отношением. Культурно-то, потому что и танцы есть одинаковые, значит, танцы. Музыка. И одежда, и, значит, старинные обычаи наши тоже сходные с ногайцами. Асетин әм ноғай халықларының тарихлық байланыслары әм айқасулар арқында Асетин әлемі Альборов өз құлығында бұлай язады. Ноғай тілі тек асетинлерге туыл қоңысы болып яшаған шеркеш, ерменлі, грузин мүлетлерге де ортақ болған. Оларды ноғайдың юмсақ ярасықлы әм бай тілі бек қызықсындырған. Бұл мүлетлер өз тілдерінен есе көбісінше ноғай ерларды ерламаға, ноғай таппақларын, айтуларын қолланмаға сүйгенлер. Өзге белгілі әлім миллердің айтуынша, ноғайлар да асетин тілін игі қолланып сөйлеп білгенлер. Ноғайлардан асетинлер Мырза, Мырзабек, Хантемір, Ханшау деген байыр атларды алып, бүгінлерде де сәбилеріне атайдылар. Ноғайлар әм асетинлер сату алуға барая тұрып, яда бұлай бір-біріне көп қонаққа барғанлар. Ашқылап айтқанда, солай қасулардың тамамында екі халықта ортақ әдетлер туғанлар. Айтпаға асетинлерден әм қабардылардан ноғайлар татар тұптағы таудың таңырысыне қылынудың әдетін алғанлар. Сол өмірлерде Асетиядың феодаллары ноғай ордадың аристократлық әйелдерімен юықласпа шалысқанлар. Вот тут проходил турец и разговаривал мой отец, я говорю, кто он? Он турок. И отец разговаривал по-ногайски, мой отец. Чисто разговаривал. Хорошо он разговаривал. Я его спросил тогда, я говорю, кто он по нации? Он говорит, турк. И с ними разговаривал по-своему, а я их не понимал. Әлбетті, халықлар ара айқасулар өз ұзын қалдырмай еш болмайдылар. Біріншілей, біз сол байланыслар болғанын тілден көрмей боламыз. Асетинлер бүгін бойше ноғайлардан қалған көплеген сөзлерді өз тілдерінде қолланадылар. Сөз үшін қарағөз, манқа, шолақ, өзек, әзір, оң, соң, тура, қайт әм сондай басқалар. Асетинлер әлі ноғай қарғысыларды да тілдерінде қолланадылар. Әлім Альборовтың айтуынша, олар мұндай айтуларында білгенлер. Күлме досқа келер басқа, ел еспе, япырақ қозғалмас, ел болмаса, суық йоқ. Әлбетте, міне, асетинлер мен ноғайлардың арасында байланыслар ерте заманлардан келеді. Ем деп қатырып, міне мынадай өмірден басланды деп айтып та болмаймыз. Неге десең, ата-бабаларымыз, ноғайлардың ата-бабалары, асетинлердің ата-бабалары, олар қайда мыңлаған жылдар бірге бір жерлерде көшіп, қонып дегендей, бірге малға қарап, бірге яшау құраған заманнары, о ертеге кетеді, бек ерте заманнарға кетеді. Аманда 16-17 өмірлерде қатынаслар бек тар байланыслы болады, бекте белгілі болады. Тарихте де, міне бүгінгі күнде де айтпа боламыз, сол байланыслардың белгілері архивларда, кітапларда, әлігі заманда қылық еткен тарихшылердің қайдам
тілмен күрескен әлімлердің кітапларында көреміз. Олардың язғанларында көреміз, ілмі шығаруларында көреміз. Мен оны көп кереде айтып, о заман профессор Албуровтың язған кітабын, оның ноғайлар ман, асетинердің айқасулары, ем сол айқасулардың ызы тілде қалады. Ол белгілі тіл халықтың яшауында болған бар затты өзіне алады, өзіне белгілейді. Ем сол зат ерларда, фольклорда, қайдан білейім, сонадай халықтың естеліклерінде сақланып келеді. Ем Албуров өзінің сол мақаласында, Ноғайлар ман асетинердің айқасулары деген мақаласында, қайды көп фольклордан белгілер береді, айтып келеді. Олар ерлар, қайдан білейім, айтулар. Міне бүгінгі күнде де сол айтулар заман-заманыман, келісілі заманда еспе боламыз асетинердің арасында. Ем асетинердің өздерімен сөйлеген заманда да, әлімлерімен айқасқан заманда да, біз бек көп зат, міне бүгінгі күнде де халқы арасында естеміз, көреміз. Соғадыр бір тар байланыслар. Керу Осетияда ноғай топонимлердің арасында ноғай қабырлар деген ер бар. Олар 16-17 өмірлерден қалған қабырлар. Сол мезарлар орнасқан ерлерге кет, яды, кетта деп айтадылар. Біз келген Хандидон ауылынан ноғай қабырларға дейін автомашина баратаған йол йоқ. Өзі де алысты. Сол себепле ауылдың яшаушылары Исламбек Сикоев әм Батрагөз Кантемиров заманларымын санаспай бізді ата-бабаларымыз яшаған ерлерге йол көргістіп алып бардылар. Біз баратаған кет деген тоғайға етер үшін Ханзидон деген суды өтпеу керек. Ескі көпірді болса, болған су қазасы шайып әкеткен. Яңы көпірді соңына дейін құрылмаған. Ортасында аямағыдыр ерлерінде икон тескілер. Ама юректелезену сезім бізге ол қауфлы көпірді еңіл өтпеге қайданда күш берді. Жоғарда айтқанымызша судың аты Ханзидон, асетинлер оға хазна деп айтадылар. Белгілісінші ноғай тілінде харзна деген байлық. Сол себепле мен Исламбек атайға хазна деген сөз асетин тілінде қайдай манеді аңлатады деген сұрауды бердім. Ақсақалдың айтуынша хазна дегенді олар берекет, байлық деп аңлайдылар. Әуелде бұ су форель балығына бек бай болған. Сонымен тек бір хазна деген сөзден де біз екі халықтың айқасуы теренге кететін ашық сеземіз. Кеңесе беріп, біз кет ерлеріне қалай еткенімізді де білмей қалдық. Өзіңіз көресіз, әуелгі меканлардан мұнда бір үйді сақланылмаған. Тек анда мұнда беркіп қалған меканлардың түплері. Жоғарда айтып озғанымызша, сосы ерлерге кетта кет деп айтылынады. Ол сөздің түп мәнесі не екен деп бізім қызықсынуымызға ауыл яшаушыларының бірісі мұндай тауарықты хабарлады. Бірнеше өмірлер артта, кетада яшаған ноғайлар аңсыздан қырылып басылғандар. Бір емлеуші де, білімші де ол мараздың себебін аңламаған. Күннен күнге бізім санымыз азая береді, бұл ер бізге яраспайды деп олар бояқларды таслап кеткендер. Соның үшін де бұ юртқа кет деп айтылынған дейді Ақсақал Исламбек. Ол бір манесі. Екіншісі Алим Цагаевадың Керу Осетиядың топонимиясы деген ілмұқлығында ол кет деген сөз Иран тілінен түрленілген қат, үй, құрушылық деген аңламда келмеге болады деп язады. А бізім Алим Мариям Булгарованың айтуынша ноғайда кет бұға деген байыр ат бұрыннан бербетін сақланып еткен, әлі халық ауызлама яратушылығында да расады. Сол себепле бұй ер кет бұға деген аттың қысқартылған бірінші кесегі болма болайық. Әлбетте бұ үс бойынша енді де ізлеулер керек.
Кетбуга деген. Ол белгілі тарихта белгілі адамның аты. Бек егіт, бекте күшілі адам болған. Имсоның аты сол ерлерге берілген. Имсо ерлерді астенер сақлайдылар, тасламайдылар. Нау ноғайлардың байыратылар бізге керекті өнді астенердің өзіміздің немізді беріктіп тәйтпайдылар. Олар бек сыйлайдылар. Топонимларға бек икон ісін, икон кітабын белгілі астен әлімі профессор Цагаева өзінің сөзігін. Өзінің үлмі құлығын іске бағыслаған. Емде соның арасында көп тілдерден кірген сөздерді де көрсетеді, ама айтып озады. Ноғай пласт асетинердің топонимларында, топонимияларында ол бек күшілі деп айтады. Бек күшілі ем бізге келтіреді, көрсетеді сол байыратларды. От наших предков мы узнали, что здесь жили ногайцы. Их поселение здесь было, оно называется Кет. Кети они жили. Они в основном питались звериной мясой и скотской. У них тут пахотной земли не было. Ну, то, что мы знаем. А чем они занимались? Может быть, они что-то изготовляли? Чем вообще? Может, ремесло какое-то имели? Ремесло с глиной делали эти кувшины. А в основном вот этим занимались. Еще есть в двух местах, где известь жгли. Вот, строили вот эти склепы от этой извести. Бұ ерлердің еңде бағалығы сол, мұнда әлігі күнлерге дейім 16-17 өмірлерден қалған склеплер, ноғайша айтқанды кешенелер, қабырлар сақланылғанлар. Өзлерінің кеплеріне көре кешенелер ақыр түрлі. Олардың ішінде дөрткіл негізі болған кешенелер, онадан басқа көшпелі халқларымыздың шатырларына ұсатылынып ясалынғанларды бар. Бары кешенелерде бір креш маясыман құрылғанлар. Тысынан ем ішінен олар сарысымал балшықтан сыланғанлар. Пешкеріп қарасан көплеген кешенелерде араб әріплермен язуды көрмее болады. В склепах было надпись. Их никто не знал. А что на за каком надпись? Языке? Они на ногайском, на арабском, да, на арабском языке. И никто не знал, что за записи. Вот один у нас есть парень. Он расшифровал. Расшифровал, учился в Москве. Когда он приехал, он сказал, что здесь похоронены все ногайцы. Адемнің лесін кешенелерге көму әдеттің қашан ем неманемен туу уақында әлімлер арасында бүгінлерде де түрлі ой тоқтасылар. Керу Кавказдың халқлары болса, бұ әдет арқалы өлгендерін сыйлағанлар. Дүниясын ауыстырған адем өз юықларымын байланысын өзбейді деп саналған. Сонан себеп оға дуа етіп, дайымда ескеріп, ес беріп тұрғанлар. Ну, когда вот в селе школу строили, их на быках везли отсюда, и школу построили. Сейчас видно, старая школа, вот где новый, сзади старый, вот эти камни видно еще. Вот они их разбирали и построили вот там школу. Некоторые возмущались, те, которые, значит, нормальные люди, чтобы вот эти не разбирали. Это исторические памятники. Зачем их разбирать? Ханзидоншылардың айтуынша, бұ кешенемен байланыслы болып, бір заманларда мұндай іс болған. Бірнеше еллар арты Ханзидон силосының орта мектебінің оқушылары бұ ерлерге ойнамаға келгенлер. Батрос Таказов деген яс бала ойнай беріп, кешенедің күмпезін ерге тымалатады.
сол заман бұзатқа еш біреуде артық ес бермеген. Балет жиылар озады, яс оқуын бұтырып құлық етіп басылайды, ама балашағынан алып оға ардайымды кешенедің күмпезін түсіргені түсіне еніп қоймайды. Бұтыслер йоғардан келген белгі деген ойға келіп, Батрос Таказов құрманлық етіп, адемлерді жиып, кешенедің күмпезін орнына беркітеді. Ене сонан соң оның үрегі тыныштық табады. Вот сосед мой, это я еще был в детстве, помню, он рассказывал нам, старик вот Кабанов, Магомед его звали, вот. И он рассказывал, как вот старик какой-то, вот приезжал к нему ногаец, рассказывал, как они здесь жили, предки его. Он даже вот, говорил, какой-то вот, вроде возвышенный с курган, и на нем личка одна. Вот, зарыл какой-то вот клад, но он сам не смог уже после всего этого сюда приехать. И остался это здесь, и никто не знает весь, что это по его рассказам, без его, всего рассказывал, что слышали мы. Даже мы как-то в детстве пошли втроем, думали этот клад найти. И как будто вот тогда кости вот эти были человеческие, мы их стали потом, закопали их, все. Это вот это место, как еще даже вот, вот с могильника выбрасывали кости вот эти. А вот старшие, вот поколение нашей матери, они вот собрали нас здесь, вот и собрали эти кости, занесли обратно вот в этот могильник и склеп, занесли, заставили там. Это вот было два пирога, их поминали, и вот с тех пор, и с каждый раз, каждый год их поминает, делает для них вот это два пирога, что вот их... Предки их вспоминают, чтобы их кто-то не забывали, все равно это на нашей земле здесь. Они исполняют вот этот свой долг, этот, как мусульмане, вот наши матеря, вот эти старшие отцы, вот это все. Бір елларда бүйерлерге туристлер келіп, кешенелерді ақтарып, сүйеклерді шығарып, болғанды асты үстіне ақтарадылар. Олар кеткенен соң, Осетияда ямғырлар тоқтаусыз яуып басылайды. Бұзаттың манесін аңлаған есіл адемлер, ауылшыларды шақырып, ер-ерге шашылған адем сүйеклерін еп, қомып, құрманлық еткенлей ямғыр тоқтайды. Сол істен бербетін ханзидоншылар ел сайын кетаға келіп, құрманлық шаладылар. Онадан басқа болып, Елберді оба уақында қарт адемлерден язылынып қалған мұндай тауарық бар. Елберді, Салық, әм Челемет ағанылер болғанлар. Бір ел ноғайлардың ханы олардың қарындасыларын ұрлайды. Ағанылер ханның артынан қуалайдылар, ама соғыста хан олардың үшеуінді өлтіреді. Сол заман ол қызға айтады. Мен оларды соғыста өлтіргемін, егер сен менен өшіңді алаяқ болсаң, мен сені бұ сататаңа кетейін дейді. Ама қыз Алладың бұйырғаны болған, мен сенен кетпейікпен. Тек үш қардашымның өлген ерлеріне оба ет деп тілейді. Сөйтіп, Елберді оба, Челемет оба, Салық оба құрылынадылар. Олар буынлерді де сақланылыған. Наш районный центр основан на том месте, где раньше жили ногайцы. В то время у нас были отношения и дружеские, и экономические отношения, торговые отношения. Вступали и военно-политические союзы с ногайцами. То есть вот отношения, культурные связи развиты были, и поэтому, по всей вероятности, вот эти культурные, экономические отношения не сказываются и по сей день на истории развития наших народов. Біз мында бір аяртта нұшаймаға келгенек Валерий Мусович Джентимировпан. Сонымен сонда бір есіл адамдар асып, кімсіз сіз деп сұраған заманда біз ноғаймыз дедік. Сонда сол адам айтты бізге, ноғайлардың нелері бар мында, қабырлары бар, нелері бар, бізден алдын мында ноғайлар яшаған деп. Соныға тіліп, бізді әкеліп мында көрісті, сау болсын. Дагуев, Эристон, мында келгенде бізді егер ол бізді таған Исламбек, Сикоев, Кантемиров, Патрас, бізді әкеліп, бүйерлерді сауай көргістіп, хабарын айтып, соңында үйлеріне келіп сыйлаған деттілер. Сөйлеп,
мында келгенимизге деми өткөн Валерий Мусовичке да сау болсун. Мында көрсөткөн жаштарга да сау болсун. Бек сыйлы көрдүлөр биздин. Мы хотим, чтобы между нами с ногайцами было связано. Очень даже. Дружно. Дружно. Чтобы это всегда и младшим остался, и всем, всем, всем. Вашим и нашим между нами. Для молодежи, если мы оставим такое впечатление, дружба, это будет самый, самый золото, самый лучший на свете. Элбетте, бу жерлерди турашыл, дурустукту сыйлай тагын археологлор эми алимлер келип тергеселер, келекте тарыхта да актатылар аз болаяк. Неге десеңиз, замандын барысы менен бу кешенелер опрамага, мезарлар да жоголмага болаяклар. Биздин телекөрсөтүү болсо Икон деңиздин бир тамчысы. Эми бүгүн биз яз алимлерди жаңы изилдөөлөргө козгоган болсок, ысымыз пайдага айланган деп билебиз.